Қазір ел жұрттың көбі коронавирустан қалай қорғану керектігін білмей жүр. Бірі жаппай маскалар сатып алып жатса, ал енді бірі сарымсақ жеп халықтық медицинаға жүгінген. Бұның барлығы вирустан қорғай ала ма? Мамандар қандай кеңес береді? Бұл сұрақтарға тілшіміз жауап іздеп көрді. COVID-19 немесе коронавирус өкініштісі бұл індет Қазақстанда айналып өтпеді. Вирусты жұқтырып алмасу үшін қарапайым гигиенаны сақтау керек. Мамандардың берген кеңесі: қолды әрдайым сабындап жуып отыру керек. Үйге кірген бетте сырт киімді шешпестен қолды осылай сабындап 20 секунд бойы жуу керек. Кейін сырт киімді шешіп балконға жайып қойыңыз. Вирусты күн сәулесі өлтіреді. Киімді шешіп болғаннан кейін тағы да 20 секунд бойы қолды сабындап жуу керек. Алдалаға шыққанда адамдар көп шоғырланған жерден алыс жүріңіз. Ара қашықтықты сақтай білген жөн. Пути передачи это воздушно-капельный путь. Бұл вирус ауа арқылы жұғалады. Яғни адам жөтілгенде, түшкіргенде. Тағы вирус жұқтырған адам бір затты қолымен ұстап, кейін дәл соны өзге адам қолына алса, коронавирусты жұқтыру қаупі бар. Сондықтан өзіңізді қорғай алу үшін адамдардан 1 метр қашықтықта жүру керек. Мәселен, автобуста тұмаумен ауыратын адам түшкірсе, 90% вирус жұқтырады. Ал коронавирусы бар адам түшкірсе, тек маңындағыларға ғана тарайды. Сондықтан максималды түрде үйде отырған жөн. Балаларды да далаға шығармауға кеңес беремін. Тек үйде бөлмелерді әрдайым желдетіп отыру керек. Өзіңізбен бірге майлық, яғни салфетка алып жүріңіз. Сол кеңседе немесе өзге де жерлерде лифтіні шақырғанда керек болады. Яғни осы майлық арқылы түймешекті басып лифтіні шақыра аласыз. Тағы да қол алысып амандасуды да қоя тұру керек. Мамандардың айтуы бойынша вирус қол алысқанда да таралады. Ал егерде бұрынғы әдетке салып қол алысып амандассаңыз, міндетті түрде антисептик сеуіп қолыңызды тазалаңыз, немесе сабындап жуыңыз. На сегодня есть достаточное количество масок. Қазір маскалар жеткілікті, бағалары да әртүрлі. Барлығы жаппай сатып алып жатқан маскалардың сапасы жақсы, бірақ олар коронавирустан толық қорғайды деп айта алмаймын. Себебі оның көлемі кішкентай, вирусты өткізбейтін қасиетін ашары. Сол себепті қарапайым тазалықты сақтаған жөн. Қолды сабынмен жуып, антисептиктерді пайдалану керек. Елімізге осындай дерт келіп, төтенше жағдай жарияланғанда алғаш рет шығар. Наурыздың 19-нан бастап Нұр-Сұлтан мен Алматы қалалары карантинге жабылады. Бұл вирустың ел аумағында кеңінен таралып кетпеуі үшін қолға алынып жатқан шаралар. Бұл ретте психологтар қазақстандықтарға сабыр сақтауды кеңес етеді. Надо доверять. Қазір біз мамандардың кеңесіне құлақ асып, дәрігерлер мен тәртіп сақшыларына сенуіміз керек. Білікті мамандар өз істерін атқарып жатыр. Үйде жатып алып, байбалам салудың қажеті жоқ. Үрей тудыру жағдайды ушықтырып жіберуі мүмкін. Сондықтан ресми ақпараттарға ғана сенуге кеңес беремін. Білікті де білімді мамандардың ел тұрғындарына берер кеңестер осындай. Ал коронавирусқа қатысты өзге де бір сұрақтар туындасы 103 немесе 1406 телефон нөмірлеріне хабарласуға болады. Риат Шони, Есбол Мұратұлы, қорытынды жаңалықтар.